Куршум өзені. Ауыл Куршум өзені. Маралиха өзені құйылып жатыр. Міне үстінде фабрика. Жеті бұлақ ағып жатыр. Ар жағынан да, бер жағынан да. Қараткөл. Ар жағынан фабрика. Қараткөл деген бұлағымыз осы. Ана Инстаграмда жүрген. Анау қазір мына тасымай жатқандағысы, тасқанда қандай болғанын көрдіңіздер ғой, барлығыңыз. Ана үйдің есік алдымен өткен қашаларын бұзып отыр. Мына мен шығып, ана діңгектің бойымен аққан су, мына Еженбаев Сұңғат деген бауырымыздың есік алдымен өтіп, ар жағымен тасқан. Мына жерден мынау тасымай жатқан кезі. Мына кішкене бұлақ қалай тасығатындарын білесіздер. Енді өздеріңізден көрсіндер. Мына қазір мынау су басылып жатқаны, әлі енді осыдан мындай тасиды су. Көріңіздер, өздеріңіз енді ана көктемде су тасығанмен салыстырып қараңыздар. Құрметті Маралдың тұрғындары, думалары, міне қара өткен 2018-ден марттың наурыздың 31 күні міне қара өткен тасып жатыр. Міне төре. Міне өз еліміз. Сұңғаттың ыңғасынан кеп түсіріп тұрмын. Қара өткелден ары қарай өте алмайды кісілер. Қазір мына жағынан да тағы түсіріп көрем. Көрші үйдің алдымен ағып жатыр су. Кеп кішкентай қара өткелдің тасыған суы. Цианид натрия используется. И здесь вопрос по технологии должен стоять. Жанага рекультивация. И, допустим, по проекту, да, все в идеале, это вы все сделаете, он будет, Жанага процесс, двухслойный процесс это пройдет, что уже потом утилизация пройдет. А в случае аварийных, допустим, цианид. Вот здесь у вас вопрос, вот это должен быть полностью проработан. Почему? Здесь вопрос стоит почвы. Если у вас сейчас вот халахтна айтып турган ойы, Жанага цианид, пусть он в каком виде, натрия, ол кандай болсын, где есть слово цианид, понимают ядовитые вещества. Теперь вы должны по существу объяснить, что в случае аварийных у нас есть изоляционные пути какие, что он в почву не попадет. Если он один раз попал в почву, мы знаем, объемы там для данного процесса немало используются, это уже знает процесс, уже Адам, она Гуглдан ашса да біледі оны. Соответственно, чтобы дальше это не вытекало, мы его, вот мы мониторим, я скажу, представлюсь, да, вот Казгидромет, Астана облысы бойынша, мен Казгидромет, мы занимаемся государственным мониторингом. Жана мында гидропосттар бізде орналасқан, экологический мониторинг именно по качеству воды мы это делаем. Хочу сказать, жанагы Маралды өзені, ол келіп Күршім өзеніне құяд. Күршім өзені кейін сағасымен Зайсан көлі водохранилище Бухтар-Минское, которое последующим попадает в трансграничную реку Иртыш. Соответственно, мы несем ответственность за именно состояние воды. Мониторинг, цианиды, жанага айтқан цианиды, мы их не поймаем. Сразу айтам. Цинк, пыли, мы их не поймаем. Егер ол только почваға барып, донный отложение болып, судың түбінде жатса, ол кейін көрсетеді өзін.
Жанага айткан Секисовка, почему это всплыл на тот момент? Ешкин билмеди оны. Потому что это было в домах отложения. Мы только это узнали, когда уже влияние уже начало оказывать. Хорошо? Вот только два. Вот если у вас есть основа, именно по цинку должно быть. По цинку отвечу. Мен кәдімгідей алтын жуғам алтын разведка болған жоқ, мына жерде добыча болған чисто. Добыча. Не было 4 отстойника. Прямой выпускали вот с хвоста, воду выпускали прямо в реку. Мана істегеннен кейін, право, смотрите. Осыны істегеннен кейін, осыны істегеннен кейін. Какое доверие? Как вы можете? Вы же могли сказать, ребята, у вас там целый шлейф нарушений, а как я буду вам выдавать разрешение? Это разные вещи. Вы же сейчас говорите про Маралиху, Это же одни и те же люди. Вы что же понимаете, что здесь одна компания, то есть отдельное юридическое лицо, другое юридическое лицо. Там же мы рассматриваем другой проект. От того, что орденные островные люди те же остались. Компания поменяет. Сегодня вот... Вы же грамотный человек, вы же понимаете, юридические лица, это разные. Мысал үшін нені алайық, визол. Визол қаншама қопарды астын. Сен бардың ба визолға білетін? Бардым. Сонда ойлашы, визол оштрафовали за эти нарушения на 200 тысяч тенге. Это мы штрафуем. Для недропользователя 200 тысяч тенге, это 5 грамм золота. Ну понятно. Там же у них, вы знаете, до 2017 года закон разрешал работать в русле реки. Я согласен. Это вопрос уже по водному. Как работать? По водному кодексу. Понимаешь? У них там все стояли. Результат 3 экспериментальных взрывов, оно равняется примерно разговору людей вот на таком расстоянии. Қазіргі таңда тиісті құжаттары жоқ, бірақ біздің білуімізге айтылып жатқан ақпарат бойынша олар жұмыстарды атқарып жатқан жоқ, строительство жүргізіп жатқан жоқ. Енді халықтың айтып жатқандары бұл экологтар келгенде олар оны тоқтатып тастайды, экологтар кеткенде олар бастап кетеді деп айтқан болады.
Біз бүгін де жаңа осыған дейін бізге белсенді келді. Өткенде біз халыққа да айттық. Егер де ондай фактілер бар болса, сіз оларды нақты датасымен айтып, оны фиксировать ету керек. Оны біз жұмыс базында негізінде уже тиісті шараларды қабылдаймыз. Бірақ қазіргі таңда олардың средствоға рұқсаттарын мерзімі Проведены все исследования и материалы. Лицензированной фирмой был разработан проект водоохранных зон и полос. Данный проект прошел все согласования. Это управление земельных отношений, бассейновой инспекции и управление природных ресурсов. Но есть группа, некая деструктивная группа, которая настраивает часть этих местных жителей, в том числе предоставляя ложную информацию, ложные заявления. Вот. А относительно этих товарищей будут работать соответствующие органы, и мы проводим работу в этом направлении, и местные органы, и соответствующие органы тоже работают. Вот. А поселку мы далее будем помогать и будем развивать, стараться.